Сәлем, сіздермен Жұлдыз 99. Бүгінгі видео қызықты тестке арналады. Жануарлар әлеміне саяхаттайтын боламыз. Ендеше кеттік. Бірінші сұрақ. Әлемдегі ең баяу жануар жалқау. Жалқау сағатына 0,5 шақырым жылдамдықпен қозғалады. Денедегі аз энергияны сақтау үшін олар соншалықты баяу қозғалады. Бұл олардың шөпқоректі тамақтануына байланысты. Келесі сұрақ. Арыстандар тобын отар деп атайды. Арыстандар тобын прайд деп атайды. Ғасырлар бойы арыстандар асыл патша жануарлары болып саналды. Атау осыдан шыққан. Прайд ағылшын тілінен аударғанда мақтаныш дегенді білдіреді. Үшінші сұрақ. Жер бетіндегі ең ұйқылас жануарлар ұлулар. Олар қанша жыл ұйықтай алады? 2 жыл, 3 жыл, 4 жыл, немесе 5 жыл. Ұлулар қатарынан 3 жыл ұйықтай алады. Егер сіз оларды көретін болсаңыз, олар армандар әлемінде болуы ықтимал, және оны аман қалу үшін жасайды. Ұлулар өмір сүру үшін ылғалға мұқтаж. Егер ауа райы құрғақ болса, немесе ыстық болса, онда олар ұйықтайды. Осы уақыт ішінде олар салқындау үшін бүкіл денеге шырышты бөледі. Төртінші сұрақ. Мысықтарға белгілі бір кеңістікке сыйып кететіндігін анықтау үшін не қажет? Жауабы мұрт. Бесінші сұрақ. Б әрпінен басталатын 4 ит тұқымын атаңыз. Достар, бұл ең қиын сұрақтардың бірі. Бигл, бульдог, бассет хаунд және бобтейл, немесе басқа да ит тұқымдарын мына жерден көре аласыздар. Келесі және соңғы сұрақ. Медузалар мұхиттың беткі қабаттарында да, оның тереңдігінде де тіршілік ететін қарапайым теңіз жануарлары. Олар көбіне топ болып қозғалады. Медузалардың тобы қалай аталады? Жауабы гүлдену немесе үйір. Тест аяқталды. Қанша сұраққа жауап бергеніңізді төменге жаза кетіңіз. Видеоны ұнаған болса лайк басып, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. 99 бен бірге дамы.